Ассалаумағалейкум достар, мен мистер Нурик және бүгін біздер Bubble Quest деген ойын ойнайтын боламыз. Достар, мен YouTube'та біршама күн жоғалып кеттім, өйткені сабақтар болды, достар, енді каникулға шықтым. Достар, енді күнде видеолар шығып тұрады. Достар, менің бір видеом 100 лайктан асырып, оны под просмотр көп. Және де достар, менің каналым 50 подписчикке сәл ақ қалды, достар. Давайте, не қарап отырсыздар, достар, влог жақында шығатын болады. Давайте, достар, смело лайктарыңызды басыңыздар. Мен бұл ойын туралы бұрында хит болған. Костюм ящик. Мен мынандай достар, ящик шықты, прикинь. Мен бұл ойын туралы білемін шамалы. Мә, достар, мистикал, кибер ящик, мистик. Көп достар, мен бұрында ана Нұрлан Қалам деген ютуберлерден көргем. Мә, мына тубер ящикті білем. Достар, мынандай ящиктер шықты. Давайте, достар, смело лайк бассаңыздар. Достар, мен қазір енді бұларға вообще бәріне не керек? Кристалл керек. О, тубер ящик менде жетеді. Тубер ящик екіні ашайық. Холдик. Я, достар, ештеңе түскен жоқ. Обычный. Ей, басылса енді. В общем, достар, мен жаңа бағананы холдик дегеннен қатып қалдым, не мынау екен. Одан кейін қосылмай қалды. Эх, Bubble Quest. Қазір бұл ойынның мегабайт мә көп болып кеткен. 5 мегабайт мә көп. Достар, комментарий жазып кетіңіздер, қандай ойыннан видеолар түсірейін. Бойтсеге кірейік. Мә, 182 байт бар. Көп екен, достар. Негізі көп болу керек. Мә, көп қой мына жақта деген. Жарайды, мынаны ойнайық, достар. О, о, о. Ой, ой, ой. О, кеттік. Дың, дың. Ой, мына холдик ше. Холдингнің молдигі. Қандай фон қоямыз? О, досым жандікі тұр, достар. Досым жандікі тұр. Әрине, біз қойсақ бір еркектердікіндей зат қоямыз. Себебі давай мынаны қойып қояйық. Өтірік ананың суреті. О, міне, мынау жақсы ғой, міне. Осындай сурет қойып қояйық та. Жаңа жылдарыңызбен, достар. Жаңа жылдарыңмен. Не істейміз, достар? Достар, мен қазір не көріп алайын? Атқайтын реклама көріп, шамалы кристалл жинап алайын, достар. Ал болдым, ал енді аша беруге болады. Давай, тубер ящик аша берейік. О, Глент! Капико! Давай, Нұрланчик түсі. Нұрлан Қаламчик. Маған қазақ ютуберлер керек. О! Кім ол? Кім түскен жоқ. Десе, мыналардан да ашу керек. Қызық болған болатын ше, сол кезде новыйлардан ше. Мынау новый міне. Бұлар шығып қалған ау деймін, походу. Сондай ау деймін. Нұрлан Қаламчик керек болып тұр да, просто маған. Достар, видео қытырлап жатсақ, бір қытыр-шытыр етіп жатсақ, кешіріңіздер, себебі мен білмеймін не болып жатқанын. Нұрлан Қаламчик қайда? А, міне, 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 міне тұр ғой, достар. Міне ортасында тұр ғой, міне. Мынау Робзи, мынау Глент. Легендарныйлердің соңғысында Кольт тұр, Кольт мысық. Мына жақта Херобрин ба? Херобрин тұр. Қасқыр ма? А, ой, бұл мифический екен ғой. Кешіріңіз. Мифический емес, хроматический, хроматический. Балық тұр. Мына жақта кім тұр? Варан ба еді? Варан емес, ей. Кім еді, атын ұмытып қалдым, бір орыс ютубер ғой. Мына жақта Роблокстың адамы тұр. Сынып қалғандағы кезі. Мынау мына жақта ана Данана деген бе, сол тұр. Мына жақта маймыл тұр. Кольт тұр. Мынау танымадым. Мына жақта ана кім ғой, мына нәбіреу. Мынау Блион. Мынау ана недегі бір бәле. Мынау бір качок. Мынау ана Американың президенті. Мынау балық, қалғандарын білмедім. Ал, достар, мен осымен мен видеом аяқталды. Кешке қарай тағы да бір видео салатын боламын. Достар, сіздерге видео ұнаса, лайктарыңызды басып және каналға тіркеліңіздер. Всем пока, чао.